Қайырлы күн қыздар, бүгін дәмі тортқа ұқсайтын өте дәмді пирог дайындайтын боламын. 100% өте дәмді болып шығатын пирогтардың бірі сіздер жасап көріңіз, өз жанұяңызды қуантыңыз. Алдымен 4 жұмыртқаны жақсылап көпіргенше миксерлеп алатын боламыз. Оның үстіне 130 граммдай қантымызды саламыз. Тағы да жақсылап қант пен жұмыртқаны аппақ көбік болғанша миксерлеп алатын боламыз. Миксердің қатты жылдамдығымен миксерлесеңіз болады. Енді үстіне сгущенкамызды саламыз. Одан кейін сүтімізді құямыз, 3 ас қасық. Одан соң 2 ас қасық сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап миксерлеп аламыз. Бір айналдырып миксерлеп, үстіне 1 шай қасық қопсытқышымызды онымен араластырып саламыз. Тағы да жақсылап миксерлеп аламыз, және ванилин салуға болады. Салмасаңыз да болады. Ванилин тәтті дәм беру үшін. Жақсылап миксерлеп аламыз. Дайын болды. Енді осыны табамызға құямыз. 180 градусқа немесе 170 градусқа өзіңіздің пешіңіздің қызуына қарай газге жібереміз. Менікі 40 минутта пісіп шықты. Суыған соң тавадан аламыз. Мен бетіне сгущенка құйдым. Құйсаңыз да, құймасаңыз да өз қалауыңыз. Сгущенканы айналдыра жағып шықтым да, үйде вафельный крошки болатын, соны бетіне септім. Ол маңызды емес. Сгущенка жақпай-ақта пирогтың өзін жеуге болады. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Өнер Жетпісбайқызы. Менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет.